Сәлеметсіздер ме, құрметті достар. Бүгін сіздермен мен Тойхан Аружан Арманқызы Аққайың бөбекжай бақшасының психолог маманы боламын. Және де бүгін бізде қонақта Абуева Баян ханым. Баян ханым, сізде осы Аққайың санаторлық бөбекжай бақшасында екі қызыңыз тәрбиеленіп жатыр, қателеспесем, үлкен және кіші топта. Соған орай бүгін бізде 15 мамыр отбасы күні ғой, соған байланысты бізде отбасының қоғамдағы рөлі, бала тәрбиесіндегі ата-ананың маңызы деген подкастта өтіп жатырмыз. Мен Баян ханым, сізге кішігірім сұрақтарым бар еді. Сіз үшін отбасы дегеніміз не? Отбасы деген сіз қалай елестетесіз? Сізде бірінші ассоциация немен байланысты болады отбасы сөзін естіген кезде? Отбасы сөзін естіген кезде бірінші ассоциация мен қорған деп есептеймін. Себебі отбасы бала үшін, үлкен кісілер үшін баратын жер, қонатын жер, өсетін жер және балалық шақты өткізетін жер. Яғни бұл қорған деп есептеймін. Сол секілді отбасының бұл алатын маңызы, орны сол арқылы есептелмек деп ойлаймын. Себебі бала өзінің үйінде еркелігін көрсетіп, жылайтын кезде жылап, күлетін кезде күліп, еркін өмір сүргені осы отбасының ішіндегі хал-ахуалға байланысты. Ал осы қоғам мен бізде адам тікелей байланысты ғой. Енді қоғам мен отбасын алатын болсақ, осы отбасының қоғамдағы рөлі сіз үшін қандай? Отбасының қоғамдағы рөлі социология ғалымдарының зерттеуі бойынша негізі әрбір отбасыны кіші мемлекет деп алады. Мен бұған келісемін, себебі отбасының өзінің тәртібі болады, өзінің бағыт-бағдары болады, тәрбиесі болады. Сол себепті сол арқылы ол қоғамға шыққан кезде баланың қоғамдағы алатын орны осы отбасындағы көрген тәрбиесінің маңызы болады. Ұяда не көрсең, ұшқанда соны ілесің деп. Сол себепті де отбасындағы көрген тәрбие, өзін-өзі ұстауы, сөйлеуі, ойының жүйелі болуы, барлығы сол отбасының ішіндегі болып жатқан хал-ахуалға байланысты деп ойлаймын. Себебі бұл өте маңызды. Қоғамда тұлға болып қалыптасу үшін, мықты азамат болу үшін осы отбасындағы кісілер, әсіресе ата мен ана үлкен рөл атқарады деп есептеймін. Дұрыс айтасыз, сізбен толықтай келісемін. Енді осы сіз балаларыңызбен балабақшадан келгенде немесе демалыс күндері қаншалықты сырласасыз, қаншалықты уақыт бөлесіз? Мен өзім жеке кәсіпкермін, көбіне онлайн жұмыс жасаймын, компьютермен жұмыс жасаймын. Сол себепті үйімде көп бөлігін үйде өткіземін. Сондықтан да маған өз балалармен сырласу, сөйлесу, оларға уақыт бөлу соншалықты қиын емес. Бірақ басқа ата-аналар бар, мемлекеттік жұмыс жасайды, таңғы сағат 9-дан кетіп 7-8-дерде келеді. Сондықтан да әр ата-ана өзінің баласына барынша уақыт бөлуге тырысады ғой. Менің бұл балалармен келген кездегі сөйлесетін әңгімем көбіне не іштің, не жедің, қарның тоқ па деп емес, қандай қызықты нәрсемен жолықтың, саған жаңа нәрсе не болды, достарыңмен не әңгімелестің, оларға бөліп бердің ба, жақсы әңгімелестің ба, қызықты не нәрсе болды деп сұрап отырамын. Себебі егерде сұрақтың маңызына байланысты не іштің, не жедіңмен ғана шектелетін болсам, ол балалар тек қана сол жауапты ғана дайындап келеді. Ал қандай қызықты нәрсемен жолықтың деген кезде олар әңгімені айта бастайды, өздерінің басынан өткізген эмоцияларын айтады, құлағанын, жылағанын, болмаса ойнағанын, күлгенін жеткізеді. Бұл баланың өзінің ойын қалыптастыру, өзінің тұлға ретінде сезіну үшін өте маңызды сұрақтар деп есептеймін. Сол себепті осы сұрақтарды қойып отырамын. Енді қараңыз, сізге қарасам, сіз көбінде бала тәрбиесімен сіз айналысады екенсіз. Ал отбасыңызда тағы да бала тәрбиесімен кімдер айналысады? Олармен сіздер қалай жұмыс жасайсыздар? Жоқ, қалай болды сіздерде? Отбасында мен балаларымның екі апасы бар, үлкен кісілер, атасы бар. Ол кісілер тәрбие беріп отырады. Үстілерінің таза болғаны, киімдерінің дұрыс болғаны, жуынып, шайынып, таза жүргендері ол кісілер үшін өте маңызды. Және мен байқағаным, үлкен кісілерге әйтеуір аман жүрсе,
үсті басы таза болса, қарындар тоқ болса, осы маңызды екен. Ал қазіргі қоғамдағы жағдайға байланысты, ахуалға байланысты бұл жеткіліксіз деп есептеймін. Сондықтан да мен оларға қосымша өзім ертегі оқып отырамын, жаңылтпаш сұраймын, жаттаулар жаттатамын. Қысқа жаттаулар бар. Мысалы, құлпынай гүл ашыпты, көктем келді алақай, тез піссе деп асықты, тәтті құмар балақай. Осындай тақпақтар бар қысқа. Соларды жаттатып қоямын да, соны сұрап отырамын. Себебі бала үлкен адам секілді әңгіме айта алмайды ғой. Олар ойнап кетеді, ойындар шашырап кетеді. Ал ана тақпақты айтшы, ана алманы айтшы берші, өрікті айтшы, сәбізді айтшы деп сұрап отырған кезде бала тақпақты айтып береді біріншіден, екіншіден ол өзі мен істедім, мен жаттадым, мен тұлға болып келе жатырмын деген маңыз қалыптасады. Сол себепті де ата-апаларымен қоса өзім осындай тақпақтарды жаттатып құндылықты беріп отыруға тырысамын. Ол жағынан енді киімі жағынан, жүріс-тұрыс, таза ұстау жағынан қатырады енді ол кісілер. Ал ана жаттауға келген кезде кішкене шаршап қалады, үлкен кісілер ғой. Сондықтан да мен оны өз мойныма аламын. Және ұйықтайтын кезде міндетті түрде біз осы ертегіні оқимыз және күй тыңдаймыз. Сосын домбырамен айтылатын ютубтағы бір-екі әніміз бар. Күләш Байсейітованы тыңдаймыз, сосын Иса Байзақовты тыңдаймыз. Сосын барып ұйықтатамын. Тамаша, күнделікті сіздердің режимдеріңіз өте жақсы болады екен. Бізге тәнтімін, басым деймін. Негізі қазір бұндай ата-аналар өте аз. Балаларына жаңағы телефондарын беріп қойып, тәрбиеден сәл ауытқып кететін кездер болады. Енді қараңызшы, біз ата-ана бала үшін үлкен қорғанбыз. Ал балалардың ойынша қалай? Сіз қалай ойлайсыз? Бала үшін ата-ана кім? Қандай болу керек? Идеалды ата-ана деген сіздің ойыңызша қандай? Негізі мен олар үшін құдаймын. Мені құдайындай көреді. Мен не істесем, соны істейді. Ол факты, осылай болады. Бала 14 жасқа келгенше мен жаман болсам, міндетті түрде менен ол жамандықты үйренеді. Мен жақсы болсам, жақсылықты үйренеді. Сол себепті де көбіне мен өзіме көңіл аударамын, өзімнің тәрбиемді реттеп отырамын, үлгі болуға тырысамын, шыны керек. Әрине эмоциямды көрсетемін, ашуланған кезім болады, ұрсатын кезім болады, ата-ана болған соң ұрсып та қоямын. Барлығын тек жақсы қылып қана көрсетпей, қандай шынайымын, қандай бармын, солай қылып көрсетемін. Бала өзі ұқсын, екі жақты да көрсін. Жаман болсам, мынандай жаман болмауым керек екен ғой деген нәрсе қалыптасыншы деймін. Себебі мен адаммын, менде де эмоциялар болады. Сондықтан да прям идеал болуға тырыспаймын. Және шын ниетіммен қандаймын, бала соны көрсінші деймін. Болады мысалы ата-аналар маска киіп, жасырып, өздерінің қылықтарын көрсеткісі келмейді. Бірақ бала бәрібір сезіп қояды. Олар өте сезімтал болады. Сондықтан да мені құдайындай көре ма, мен соған лайық болуым керекпін деп, мен оған ол үшін көп жұмыс жасамаймын, барынша шынайы болуға тырысамын болды. Ашулансам, ашуымды көрсетемін. Жыласам, жылаймын, күлсем, күлемін. Менің эмоциямды көру арқылы олар өмірдің неше түрлі түске бөлінетінін, неше түрлі эмоциялар болатынын мен арқылы көру керек. Ал олардан жасырып, болмаса ештеңені көрсетпей олай жасайтын болсам, балаға кейін зияны тие ма деп қорқамын. Сол себепті де шынайы идеал ата-ана ол ешқашан өзін алдамайтын, денесінде, яғни эмоциясында не болып жатыр, соны көрсете алатын адам деп есептеймін. Және соны жасаймын. Солай деп қабылдаймын. Енді сізге соңғы сұрағымның бірі,
біз қанша жасқа келсек те ата-ана үшін біз өзіміз баламыз деп айтамыз ғой, ата-аналар бізді әлі бала деп қабылдайды. Ал сіздің өзіңіздің ата-анаңызбен қарым-қатынасыңыз қалай? Сіздерде кішкентай кезде қалай болды? Сіз соны балаларыңызға үйретіп жатырсыз ба? Осы айтамыз ғой, ұяда не көрсең ұшқанда соны ілесің деп. Сіздің бұл беріп жатқан тәрбиеңіз сіздің ата-анаңыздан сізге берілген қасиет пе, ол жағы қалай болады сіздерде? Мен мұғалімдер отбасында дүниеге келген адаммын. Барлығы мұғалім, спорттың да мұғалімі, музыканың мұғалімі, математика, қазақ тілі, әдебиет, жан-жақты қанша мамандық бар мұғалім, соның бәрі біздің отбасында бар. Династия келе жатыр, ұрпақтан ұрпаққа сіңген нәрсе. Сол себепті мен де содан ары асып кете алмадым. Мен де мұғалімдікті таңдап келдім, бірақ мен ағылшын тілін таңдадым. Сол бағытта қазір жұмыс жасап жатырмын. Басқа балалармен де мұғалім болғаннан кейін жұмыс жасаймын. Олардың психологиясын жақсы білемін. Сол себепті де менің отбасымнан көрген тәрбием менің бойымнан көрініп тұру керек деп есептеймін. Себебі ұшқандан жаңағы ұяда не көрсең, ұшқанда соны ілесің дейді ғой. Одан адам негізі қашып құтыла алмайды екен шыны керек. Сол себепті де бұрыннан сіңіп қалған нәрсе, ешкімнің ала-жібін аттама, біреуге зиян жасама, ренжітпе, өзің ренжіме, кәдімгі мұғалімсің ба, мұғалім бол, себебі сен елдің алдында жүрсің деген тәрбие. Ол баяғыдан келе жатқан, сол мұғалімдер балаларын солай тәрбиелейді ғой. Сол тәрбиені мен де көрсетіп жатырмын балаларыма. Дұрыс ұстауды, дұрыс сөйлеуді. Сонымен қатар балаларыма еркіндікті де беремін. Шашып, үстін бұлғап, рахаттанып ойнатуға мен рұқсат беремін. Шашпа, дұрыс жинаған жерді деп ұрыспаймын. Әбден ойнап болғаннан кейін барып жинатамын. Қалаған нәрселерін, көрген нәрселерін алып беруге тырысам. Кез келген ата-ана солай жасайды деп есептеймін, және ол дұрыс деп есептеймін өзім. Себебі баланы тыя беруге де болмайды. Болашағына зиян келтіріп алмасам екен деген ой бар. Сол себепті сәл өзім көрген тәрбиеден сәл ауытқып, оларға барынша еркіндікті, қолымнан келгенше еркіндікті беремін. Кейде киімін бұлғауға да рұқсат беремін, шашып ойнауға да рұқсат беремін, бірақ артынан жинатамыз енді. Оны жинатамыз міндетті. Тамаша, керемет. Бүгін біздің подкастымызға уақыт бөліп, осы балабақшамызға келгеніңізге үлкен рахметімді айтамын. Құрметті көрермен, келесі кездескенше аман сау болыңыздар.